Тараздагы түзөө мекемесинде тагы да дау чыкты. Жазасын катаан режимдеги колонияда өтүп жаткандар кызматкерлер тарабынан психологиялык кысымга ушурап жатканын айтып, жакындарынан көмөк сураган. Sottolgandardın atanalarının aytuunşa jada 158-4 tüzü mekemesinin kizmetkileri ballarına psikologiyalık kısım jasağan. Sonun saldarınan Almas Kıstaubayev közümen ağızını tigip aştık jarayalaptı. Ol 1991 yılı tuğan azamat, jazasını ötep jatkanına 3-cü yıl. Мен балам айтады, несіреке, нетіп көмектесші деп. Ішіндегі жаңағы асу жаналар менен, жаңағы администрация арасында болады ғой, бір анандай сұрақ, вопростарды решать ету керек. Содан ол барып айтқан балаларға, сөйтіп көмектесіңдерші. Мен балам ол айтқан, "Е, көмектесейік онда. Давай мен меркеден саған оружие шығарып берейін." Я деп. Оны кейме сол заявлением бірінші куисқа жаздым. 5-ші майда менің баламды бұлар доводить етіп, психологический давление жасап, жанындағы бірге су ішіп, бірге нан жеп жүрген баланы на наличие наркотикқа экспертизаға алып шығып, там экспертиза ничего не показала. Я так понимаю, сонда наркотики спокойно гуляет на ішінде. Жазасын өтеушілердің туыстарының айтуынша темір тордың ар жағында бейберекеттік жүріп жатқан көрінеді. Ал жоғары жаққа арызданудың бәрі бекер дейді. Олар наразылық білдіріп түзеу мекемесінің басшылығына келді. Дегенмен мұндағылар бәрі заң жүзінде екендігін алға тартады. Кыстаубаев Алмасқа ретируется в данный момент положительно. Настоящий. Кыстаубаев Алмасқа қатысты айтар болсам, біздің тараптан еш қысым болмады. Ол өз кезегінде жазасын өтей отырып, Мерке ауданының тәртіп сақшыларына атыс қаруын, атап айтқанда кесілген шолақ мылтықты тауып беруге көмектескен. Темір тордың ар жағындағылар қызметкерлер қысым көрсетеді дейді. Оларға наразылық ретінде ашық жариялап, тіпті көздерімен аузын тігіп жатыр. Сотталғандардың туыстары мен жақындары болса, олардың денсаулығына алаңдаулы. Олар тиісінше дәлелдемелерімен бас қаладағы жоғары органдар мен ведомстволарға жүгінуге дайын. Мағжан Орынбасар, Дана Самат, Ислам Құдиярбек, 77 News.